Ассалаумалейкум қазақ елі. Бүгінгі біз видеода айтатын тақырып удлинительдің кабельдер туралы айтамыз. Олар ерекшеліктерін бір-бірінен айырмашылығын айтатын боламыз. Бірінші бізде заводской шығатын магазинде алынған 30 метрлік ұзартқышымыз бұл. Соны кабель туралы айтатын боламыз. Ұзартқыш ешқандай жалғау ештеңесі жоқ. Бірақ бұл кабельге келетін болсақ, кабель ең бірінші қысты күні аязда қатып қалады, ең бірінші минусы. Екіншісі есікке бір затқа қыстырылып қалса, сол үзіліп кету қаупі, қиылып кету қаупі бар. Резина болмағандықтан қатып қалады. Үшіншісі минусына келетін болса, осылай тұрып байқамай мысалға бір андай аппаратты или болгарка бір нәрсе қосып жіберетін болсаңыз, сол бірден қатты андайдан шалысып қалады бір-біріне. Ол сонымен жарамай қалады, қаншама ақшаңыз ала кетеді. Біздің қазір екінші кабеліміз бар. Удлинительдің кабелі. Бұл кейіннен біз алып салғанбыз, жақындаған ауыстырдық. Бұл міне бүгін мен мақтайын деп отқан кабеліміз. Бұл кабель российский кабель деп айтылады, резиновый кабель. Базардан сұрасаңыздар, солай айтсаңыздар, сечениесі 2-де 2,5 болып келеді. Сечениесі қалың және де резиновый. Қараңыздар, міне. Қараңыздар қалай міне. Мыш жақта басқа сақтық қайтан қалпына келе береді. Бұны біріншіден мысалы есікке или басқа жақ қысылып қалса, резина қарап отырсаңыздар, міне қолмен бассаңдар, міне бұлқылдап қайтып қалпына келе береді. Екіншісі бұл аязға өте төзімді, аязға қатпайды. Қандай суық болса да, басқа болса да, сол күйі өзінікін ұстап тұрады. Және де үшіншісі келетін болсақ, бұл жаңағы оратылған кезде де, мысалға былайынша да істей береді. Сосын дрелімізді, болгаркамыз қосқан кезде сечениесінің үлкендігі және резина болғандықтан бұны көтере беретін болады. Сол үшін мысалға мынаны алып, жандырып алып, екінші рет алғанша ыңғайлы кезде осындай жақсы сапалы кабельмен алған дұрыс таңдау жасаған кезде осындай сапалы кабельіне мән беріңіздер. Және де нарада қазір енді алғаннан кейін тек қана барабаны ғана қолданып отырып қой. Барабаны алдық та қалған жерін мынандай кабельдерін бәрін лақтырып тастадық. Осыны қолданып жатырмыз. Өйткені бізде мысалы электроинструменттермен көп жұмыс жасаймыз. Сол үшін бізге осы кабель керек болды. Сапалы затты алайық ағайындар, арзанға жүгірмейік. Сау болыңыздар. Әдеке каналы.